Арма Ордалайф көрермендері, бүгін біздің қонағымыз Қаз білім беру орталығының негізін қалаушы 90-шы мектеп гимназияның директоры Аятжан Ахметжанұлы. Айеке, сұхбатқа қош келдің. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Мынау 2 ай бұрын қателеспесем, орыс тілі әдебиеті сабағын әлем әдебиетіне өзгерту керек деген үлкен бір бастама көтеріп материал жаздың. Жалпы осы ұсынысыңа білім және ғылым министрлігі қандай бір жауап айтты, немесе не жаңалық болып жатыр сол мақаладан кейін? Енді жалпы бұл мақаланы жазудан бұрын мен министрліктің талқылау кезінде вице-министр Шолпан Таңатқызы бар, Алтын Сарин атындағы білім академиясының президенті Ғани Бейсенбаев мырза бар. Солардың кездесуінде бұл мәселені айтқан мен. Яғни бізге күллі түркі жұртынан орыс жақын ба? Түркі халқынан славян халқы жақын ба бізге? Рухани тұрғыдан. Бір туған деп қарайтын қырғыз жұртынан бізге орыс жақын ба? Неге біз әлем әдебиетінен орыс әдебиетіне жекелеп статус береміз? Әлде бұл сол біз отар болғандығымыздың таңбасын мектептен жоғалтпаудың тыраштануы ма деген сұрақты қойғам. Бұл жерде ең үлкен мәселе, өкінішке орай, осы орыс әдебиетінің жоғалту туралы, орыс әдебиетін, әлем әдебиетін алмастыру туралы, шетел әдебиетін алмастыру деп те кезінде дос көшім ағаларымыз біраз қозғау салған. Бірақ өкінішке орай бізде орыс әдебиетін жоғалтамыз деп қазір мектепте орыс тілі мен әдебиеті деген пәнді қазақ мектептерінде біріктіріп жүр. Бірақ осы орыс әдебиетінің көлеңкесінде орыс сыныптарында қазақ тілі мен әдебиеті болып бірігіп кеткен. Яғни орыс әдебиетін жоғалтумен бірге орыс сыныбынан қазақ әдебиетін жоғалту бұл тап-таза қылмыс. Сондықтан біз жалтақтамай нақты әлем әдебиетінің пәнін енгізуіміз керек. Бұған енді білім министрлігі де жалпы теріс көзқараста емес. Дұрыс ой екен қолдаймыз деп мен бағдарламалық деңгейінде ұсындым. Мысалы 5-ші сыныпта орыс әдебиетін оқысын, әлем әдебиетінен. Бірақ аударма негізінде Пушкинді мысалы Абайдың аудармасы мен Лермонтовты Абаймен мысалы, кешегі ағылшын әдебиетінде, француз әдебиетінде, неміс әдебиетінде, түрік әдебиетінде, бүгінгі түркі, кешегі түрік әдебиетінде әрбір жылда бір шоқтығы биік әдебиеттерді оқуға болады. Бәрін қазақ тілінде, аударма негізде. Ол қиын емес. Енді білім министрлігі бұны Ғани Бейсенбаев мырза да, Шолпан Таңатқызы да қолдаймыз деді. Бірақ саяси ерік-жігер жете ма деген дүние екінші сұрақ. Менде екінші сұрағым сол. Саяси ерік-жігер жете ма соған? Басынан бақайшығына дейін орыстанған билік орыс әдебиетінен бас тарта ала ма қазіргі жағдайда мәселе? Бұл жерде орыстанғанына байланысты емес, қаншалық орысқа жалтақ деген дүниені не қылады да, оның стандартын жасап кәдімгі енгізе салуға болады. Ешқандай қиын дүние емес. Мәселе саяси ерік-жігерінің жетуінде. Сондай батыл қадамға бара ала ма? Бұл жерде ең алдымен президенттің, үкіметтің деңгейінде қабылданатын шешімдер. Өкінішке орай қазақ тілін талап етушілерді үңгірдегі ұлтшылдар деп жүрген президент әкімшілігі бар тұста біз бұндай саяси шешім біздің биліктен қазірше тумайды деп ойлаймын. Баласын орыс сыныбына берген ата-анаға жаным ашиды деген мақала жаздың. Ол мақала үлкен қоғамда резонанс тудырды. Арада 3-4 жыл өтті ғой. Одан кейін қандай бір жаңалықтар болды ма? Мәселен, қоғамда жылт еткен немесе керісінше кетіп бара жатырмыз ба? Бұл жерде шыны керек 2017 жылға дейін 2017 оқу жылының басталуына дейін 2018-ге дейін деп айтуымызға болады. Бізде жұрттың қазақ мектептеріне бұрылу науқаны өте күшті еді. Дәл осы қазақ мектептеріне бұрылу науқанының елдің қазақ мектебіне ықыласының ауу науқанының Сағадиев жаназасын шығарып кетті.
Сағадиев білім саласындағы орыс мектебін тірілтіп кеткен адам ретінде мен қабылдаймын. Өйткені министр болып тұрған кезде орыс мектебіндегі қазақ тілін дамыту деген әдемі қойдың терісін жамылып қасқыр болды шыны керек. Қарасаң, орыс мектебінде қазақ тілін дамыту деген әдемі атты. Бірақ ол орыс мектебінде қазақ тілін дамытқан жоқ, орыс мектебін тірілтуге жұмыс жасады. Сол кездерде 22%-ға түскен орыс сыныптар бүгін 28%-ға қайта келді. 20 қанша пайызға? 28%-ға қайта келді. Яғни қазақ сыныптары 68. 72%. 72%. 72%-ның айналасында деп айтам. Бұл дүние тікелей мемлекеттің саясатына байланысты. Абай айтады ғой, көпте ақыл жоқ. Турасын айтта жөнге сал дейді. Тура сол сияқты билік қай жаққа қарай басын бұрады, халық сол жақтан болашақ көреді. Сондықтан да қазір шыны керек орыс сыныбына бет бұрушылар көптеу. Соңғы жылдар біраз артық кетті шыны керек. Өте қатты. Қазақ балалары орыс сыныптарына барып. Артық кетті. Бұл көрсеткіш жүрегіме ауыртады. Бірақ мені әлі жаным ашиды. Жаным ашығанда қазір жылағым келеді шыны керек. Сіз ойлаңыз, қазір орыс мектебінен мұғалім табу мүмкін емес. Орыс сыныбына мұғалім табу мүмкін емес. Өйткені орыс сынып бітіріп жатқандардың дені Ресейге кететіндер. Бұған дейін кетті де. Университетте орыс тобында маман да жоқ. Ал қазір грантты тілге қарап бөлмейді. Біртас бөледі. Қазақ мектептері грантты солқылдатып бөліп алады бәрін. Орыс тобында ешкім қалмайды. Болмайды енді орыс тобының маманы. Нақты айту керек. Университеттер жаны шығып орыс тобын жауып алмас үшін шырқырайтын шығар. Мен осы дүниеге таңғаламын. Бағана орыс әдебиетінің әлем әдебиетіне өзгерту мәселесінде, осы орыс тілі мәселесінде орыс тілі әдебиетінің мұғалімдері мемлекеттік жүйенің өзгерісін, бір қазақылықтың келуін ойламайды да, мен сонда қалай қалам, аштан өлім ғой дейді да. Сонда өзінің бір жекелік тиымдарының кеміп қалуы мемлекеттік мүддеден биік тұратын ұлтпыз да. Яғни қарынның қамы мемлекеттің қамынан қаттырақ болып тұр. Ол біз билікті жемқор деп айтамыз ғой. Тұтас қоғамның деңгейі сол болып тұр. Білім министрлігі мәселен 65% қазір мектепте қазақ сыныбында оқып жатыр. 25 жылы 70%-ке, 30 жылы 80%-ға жеткіземіз деген сияқты бір меже жоқ па, жалпы жоспар деген сияқты? Жалпы мемлекетте жоспар бар ма? Мемлекеттік билік өрсөндіруші. Үлкен бір жобамен жұмыс істеп жатыр деп ойламаймын. Себебі, егер шынайы жоспар болатын болса, осы кезде 90% қазақ қылып алуға болар еді мектептерді. Әртүрлі акциялар ұйымдастырып, балаңыз қазақ сыныбына беріңіз деген сияқты. Себебі айтып отырмын ғой, билікте саяси жігер жоқ. Саяси жігер жоқ қауымға ондай баса беру керек емес. Біз бұқаралық ақпарат құралдарында үнемі жазып жүрдік. Ұлттық бірыңғай тестілеуге болған кезде қазақ және орыс сыныбы деп бөлінмесін деген сияқты. Осы 1-2 жыл болды, осы бөлінбейтін болды. Нәтижесі қандай? Нәтижесінде гранттың 90%-ы қазақ сыныбының еншісінде кетеді. Қазір статистика бойынша 90%. 85-90%-ның айналасы қазақ сыныбының еншісінде кетеді. Бұны нақты зерттеп көруге де болады. Қиын емес. Ал ар жағында сонда 10%, 15%. Бітірушілердің 25%, 24% орыс сыныбын бітіруі мүмкін. Бірақ грант алғандардың 10%, 15%-ның айналасында орыс сыныптары болады.
тестілеу демекші, күні кеше Тұрсынбек Қабатовтың қызына қатысты үлкен дау болды ғой, әлеуметтік желіде бір көлемді пікіріңді білдірмепсің, тек қана әзіл ретінде. Бұл әзіл әлемінің кезекті бір не дейсің? Ақымақтық туралы әңгіме айтуда ақымақтық қой. Тұрсынбек Қабатовтың өзі мен бұдан хабарсызбын деген сияқты ойларын айтып жатыр. Өзің не айтасың? Мәселен, осын білім беру орталығының басшысы болдың ғой кезінде. Репетитордың жеке куәлік жасап, сондай үлкен жұмыс істей алатын мүмкіндігі бар ма? Ол жерде қай жағынан да Тұрсынбектікі қате. Нақты. Қараңыз. Білді десең, біліп тұрып қылмысқа барған қателігі. Білмей қалды десең, өзінің баласын не істеп жүргенін білмесе, оның әкелік міндеті қайда? Әкелік міндеті қайда? Егер өзінің оқу бітіретін баласының не істеп жүргенін білмесе, қандай репетиторға барып сабақ алып жүргенін білмесе, сонда оның ата-аналық жауапкершілігі жоқ деген сөз ғой. Өйткені яғни кіммен барып сабақ алып жүргенін, қандай адамнан барып сабақ алып жүргенін білмесе. Бұл жерде Тұрсынбек өзін қалай бұрса да ақтап ала алмайды. Жай ғана бізде баяу жетіспейді да. Қателігіміздің тұсында, иә мен қателесіппін, халқым кешірші. Мен де пендемін ғой. Мен де пендемін ғой деген сөз жетіспейді да. Мен де пендемін ғой, кешірші. Болды, одан басқа дым емес. Оны орталыққа жауып, айтып-мейтіп. Иә, ол жерде орталықтың кінәсі бар. Ол орталықтың аты аталу керек. Ол орталыққа белгілі бір деңгейде айыппұл салыну керек. Келісем. Бірақ біз қателікті әркім өзінің қателігін көтеру керек та. Тұрсынбек қылмыс өткізген қыздың әкесі ретінде қателігін көтеру керек. Орталық сол істі ұйымдастырушы ретінде қателігін көтеру керек. Орнына кірген адам орнына жалған куәлік пайдаланған ретінде қателікті көтеру керек. Біз қателікті сырғып тастап пәк бола алмаймыз. Оны ақтап жатқан қауымды ойласам бар ғой, одан арман жаным ашиды. Достық емес та. Досы болса айтар ғой, кешірім сұрасайшы халықтан. Біздің халық өзі кешірімшіл халық өзі. 4,5 миллион халқын қырып тастаған, 4,5 миллион қазағын қырып тастаған орысты да кешіріп сол тілде сөйлеп жүрген халық қой. Оның қасында өзінің сақанасында жүрген бір еркесін кешірмеу мүмкін емес. Бірақ кісілігі кешірім сұрайтын кішілікке жеткізе алмайды. Жібермейді. Ол тұтас қоғамның кемшілігі. Бұған дейін де осындай түлектің орнына студентті кіргізу фактілері болды ма? Жалпы біз енді Тұрсынбектің қызы кіргеннен кейін біз осындай үлкен резонансқа айналып отыр ғой. Ал бұған дейін де осындай жұмыстар жүргізіле берді ғой. Жүргізілді. Тіпті мұғалімнің орнына мұғалім кірген жағдай болды ғой. Мұғалімнің орнына біліктілік тестілеуіне мұғалім кірген жағдай болды. Ұстазы қандай болса оқушысында ғой. Бұны жоюдың жолы? Бұны жоюдың жолы енді осылай ашық-ашкере көрсетіп беру, заңдық тұрғыда жазалау. Шыны керек, бұның бәрі мен ашылып жатқанына қуанам. Айтылып жатқанына қуанам. Бағана мұғалімнің орнына мұғалім кіру, оқушының орнына оқушы кіру деген сияқты нәрсені айтылып жатқанына қуанам. Бұл шыны керек, астына сығып тұрып айтқым келеді, Дидар Смағұловтың жекелік еңбегі. Білім саласына, ұлттық тестілеу орталығының басшылығына Дидар Смағұловтың келуімен орын алған біздің базғыдан келе жатқан арманымыз шыны керек. Мен 10 жыл армандадым осы ұбт-ның біліктілік тестілеуінің тазаруын. Бұл тек қана Дидардың уақытында ғана орындалды. Енді Дидарды, мен өзім сөйлестім, өте бір керемет, тамаша жігіт. Мәселен, мен қоғам қолдау керек қой ондай азаматты. Ал енді Дидар сияқты азаматтарға талай адамдар келді ғой, мәселен. Дәке осын жауа салайықшы. Әрине. Бұлай. Мен Дидар сондай келген адамдардан шаршап жұмыстан кетіп қалды деп ойлаймын. Сондай өтініштерден шаршап, өзім бұлғалбалыдан алаңдап кетіп қалды деп ойлаймын. Дұрыс жасадың? Қателік. Тағы да қателік. Мен енді Дидарды жеке танитын адам ретінде, жақын араласатын адам ретінде енді өзін-өзі айттым. Дидар үлкен қателік жасадың деп. Кетпеу керек. Мен бүкіл саламен айналысқым келеді дейді.
айтам, білім сол саланың өзегі. Кетпеу керек еді. Осы саланы соңына жеткізіп, тазалап кету керек еді. 2 жылда үлкен тазалық енгізді. Ұлттық бірыңғай тестте соңғы 15 жылда болмаған тазалықты енгізді. Әттең соңына жеткізбеді. Бізде Дидар сияқты өзінің позициясын сатпайды. Принципшіл азаматтар өте аз десе болады. Бізде саусақ жетеді. Сәл ақша сұнса сатылып кетеді. Немесе звоноктар келсе. Звоноктар келсе деген сияқты. Біз неге осындай 200-ді сатылғыш болып қалдық мәселе? Бетін айтайын ба, тереңдеп айтайын ба? Жалпы бізде психологияны өзгертуге жұмыс жасаған 70 жылдық тағдыр жатыр. Біз ең алдымен адамның ішіп-жемі өзгерген кезде адамның менталитеті, мінез-құлқы өзгереді. Кешегі ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деп отырған Әлекеңнің тікелей айтқысы келіп отырған осы да. Осындай жалтақтықтар емес, принципшілдік емес, принципсіздік емес, принципшілдік, мінезділік, бір сөзде тұра алу, оның бәрі мінез етті. Оны өзгертуге жұмыс жасады. Біреуіне шыны керек, ашаршылық тұсында кімдер тірі қалды деген сұрақты да көтеріп көрсең, біраз сұрақтың жауабын табуға болады. Одан кейінгі уақытта шыны керек, кеңестік билік жазушыларды да, ақындарды да, журналистиканы да, қоғамның зиялы қауымында өзіне жұмыс істетті. Істемегенін құртты, не қылды? Яғни қоғам бір қысымнан шыққан, жалтақ қауымнан шыққан тәрбие алдық па? Сосын бүгін принцип жоқ. Принцип бар, жекелеген азаматтар қоғамға осындай бір істеп бастайды, бірақ соңына жеткізуге шамасы келмей кетеді. Мынау әлеуметтік желіде, мәселен, Сәкен Майғазиев пен Тұрсынбек Қабатовты ақтап, ол керемет әнші ғой, керемет әзіл ғой деген сияқты, шоумен ғой деген сияқты мақтап, ақтап алып жатқан азаматтар бар. Міне осындай азаматтар бар кезде біздің бір құқықтық, демократиялық, жалпы дамыған мемлекет құруымыз мүмкін ба? Мен осы құқықтық мемлекет құра алмас па екенбіз деп қорқамын. Өйткені кез келген заңсыздықты ақтап аламыз. Кез келген заңсыздықты ақтап аламыз біз. Тіпті ол бала ғой көшірсе не болыпты деген көзқарастан басталған кезде болды. Осы көзқарас қанша жылда өзгеруі мүмкін? Бұны көзқарасты егер өзгертуге жұмыс жасасақ қана өзгереді. Жасамасаң бір ғасырда да өзгермейді. Егер бағанағы Дидар сияқты принципшіл өз сөзінде доказать тұратын адамдар болғанда ғана өзгереді. Өкінішке өзгертетін қауым аз. Буын жаңару керек. Тұтас қоғамда буын жаңару керек. Мен солай ойлаймын. Демек 20-30 жыл. Жоқ, бұл жерде буын жаңарту үшін 20-30 жыл керек емес. 2 жыл керек. 2 жыл. Мысалы, мен буын жаңартудың үлкен бір мүмкіндігін білемін. Күнде мемлекетте зейнеткерлер жұмыстан кетсін деген бұйрық шығарасың. Бірақ аталарымыз кете ма? Өзі бастасын. Біз бірер буынды қартайтып кетіп жатырмыз. Қазір ол тұтас биліктің саласынан емес, қарапайым саланың өзінен толған зейнеткер бермей отырған. Қазір Үлдімалла мектепте 5 зейнеткер бар. Алдында 20-30 зейнеткер бар. Университеттерде 10%, 20% зейнеткерлер бар. Ал жастар жұмыссыз, жастар тағынды жастар шетелге кетіп жатыр деп, тұтас қоғам жылап отыра береміз. Шыны керек, сөзіміз бір басқа, ісіміз бір басқа қауымыз ғой. Ол мен өзің айтқам, сен енді бәрібір саясатқа қызығасың ғой. Саясатқа барасың, басшылық қызметке барасың, барғың келеді деген кезде сен айтқансың, жоқ, мен басшылық қызметке бармаймын, маған қажеті қанша осы орталығымда жүре беремін деген сияқты. Бірақ мен Тараз қаласында жүрген кезде сенің директор болғаныңды естідім. Жалпы осылай көзқарасты жиі өзгертесің бе? Мен көзқарасты өзгерт деп ойламаймын, мен басшылық қызметте жүрмін деп ойламаймын. Мен менеджермін.
Мен менеджер ретінде бизнес саласында, білім беру саласында өзімді сынап көрдім. 5 жыл ішінде Қазақстанның 10 облысын қамтыған 250-ден астам қызметкері бар үлкен компанияны жоқтан бар жасадым. Қарызбен бастап соншалық деңгейге жеткіздім. Яғни менеджерлік қабілетімді ол салада сынап көрдім. Содан кейінгі ендігі мақсатым өзім 10 жылдан астам уақыт сынаған білім саласында менеджерлікті бастап көру. Мен билік деп айта алмаймын, басшылық деп айта алмаймын, басшымын деп айта алмаймын. Бәрібір енді бір мектептің директорсың ғой. Белгілі бір деңгейде сенің барлық жолдарың нормалармен, нормативтік құжаттармен сызылды ғой. Бұл жерде ұйымдастыру қызметі маңызды деп ойлаймын. Сондықтан мен өзім 10 жыл сынаған саладан мынандай дүние жасауға болады деп көрсету үшін осы қызметке келістім. Егер сәтті шығып жатса, ойымдағыдай бәрі сәтті шығып жатса, әрине үлкен жүйке керек. Төмен жақ пен жоғары жақтың арасына өгізді өлтірмей, арбанды сындырмай алып шығу үшін үлкен жүйке керек. Сол жүйкем жетіп жатса, сәтті шығып жатса, содан кейін мен басшылық туралы ойланатын шығармын. Мәселе осыған келіп тірелді. Мен ойлаймын, Аятжан осы мектепте 3-4 жыл, мүмкін 2-3 жыл жұмыс істеп, сосын бір облысқа басқарма басшысы немесе, содан кейін вице-министр, министр деген сияқты саяси амбиция бар ма жоқ? Ұсыныс болды. Министрлік деңгейіндегі бір қызметтерден, академияның деңгейіндегі бір қызметкерлерден, облыс басқармасының деңгейіндегі бір қызметкерлерден ұсыныс болды. Бірақ мен осы қызметті таңдадым. Неге деген кезде бірінші істеп дәлелдеп көргім келді. Бір. Соны істеп дәлелдеп көріп істей алсам, келесі басқышқа сынап көретін шығармын. Ал мен төбеден түспеймін. Ал амбиция деген кезде облыстың білім басқармасы туралы амбиция белгілі бір деңгейде санамда бар, оны жоққа шығармаймын. Себебі бағанағы өзім айтып тұрған әлем әдебиетінің мәселесін, қазақ жаппай бір облыстың мектебін қазақыландыру мәселесін сынап көргім келеді. Мен жалпы сынақ жүргізіп көргім келгенді ұнататын адам. Сынап көргім келеді. Бір облысты қазақшалай алам ба? Мүмкін сол кезде министрлікті кінәлауға бола ма, болмай ма, ойлануға болатын шығар. Сондықтан оншалық деңгейдегі амбиция енді жаспыз ғой, максималистік бар белгілі деңгейде. Өте-мөте шыны керек, егер осы мектептегі жұмысым сәтті болса, өте-мөте солтүстік облыстарға сұранғым келеді. Ең қиын облысқа барып сұранғым келеді. Мен негізі жаңа мектепке аяқ астынан белгілі бір жағдаймен оны неге екенін біраз қоғам біледі ғой, бұл мектепке келгенімді. Мен негізі мектепке ең алғаш баратын кезде айтқам, маған бәрібір, қиын мектепті берсеңдер де бәрібір. Мен өзім сынап көргім келеді деп. Сондықтан қиын облыстарға барып өзім сынап көргім келеді. Мені жалпы Қытайдан, Қытай Халық Республикасынан осыдан бір қателеспесем 15 жыл бұрын тек қана сөмкемен келген қарапайым азаматтың осында оқу орнына оқып Евразиялық орталық, Евразия ұлттық университетіне, сосын жаңағы мектепте ұстаздық қызмет етіп, одан кейін білім беру орталығын ашып, қазіргі үлкен Астананың ортасындағы білім беру мектеп гимназияның директоры болып отырған Аятжанның өмірі қызықтырады, өйткені бір жағынан жұмыс осы жолдан өту жолында қандай да бір қиыншылықтар болды ғой, жалпы сені осы дәрежеге жеткізген қандай күш? Мен отан қорғалғалы тура 15 жыл. 12-ші сыныпты бітіргеннен кейін бір чемоданмен келген қазақпын. Қазақстанға келген кезде 7 атамнан қосылатын бірде бір туысқаным жоқ қазақпын. 15 жыл уақыт өтті. Енді ауыз көпіртіп айтуға болатын шығар.
10-нан астам окуу адистемелик куралын жаздым. Қазір енді Қазақстанның 10 облысында бөлімшесі бар, 250-260-тан астам қызметкері бар компанияның негізін қаладым. Білім саласында халықаралық деңгейдегі дейін олимпиада жеңімпаздарын тәрбиеледім деп айтуға болатын шығар. Бірақ шыны керек өзімнен есеп алған мәселесінде біз бұрынғылардың тырнағына татымаймыз деп ойлаймын. 26 жаста кеткен Сұлтанмахмұттың, 30-ға жетпей кеткен Чохандардың тырнағына татымаймыз да, сондықтан біз мақтануға татымаймыз. Ал енді бұл дүниеге келген кезде мені жатқызбайтын дүниелер көп. Мен Қазақстанға қазақ болу үшін келдім, орыс болып кеткім келмейді. Мен Қазақстанға ұрпақтың болашағы үшін келдім, ұрпағымның қоңыз теріп біткенін қаламайын. Мен Қазақстаннан бірдеме алам деп келгем жоқ. Елге бірдеме берсем деп келдім. Масыл болғым келмейді. Сондықтан Мыржақып Шайсаң әлгі бір керегіңе жарасам, әрбір жанқам сенікі дейтін қауыммын. Сондықтан осы жерге жеткізген бір күш, осы қазірге бір жетістікке жетіп жасам, соған жеткізген күш, ол шыны керек ұлтшылдығым. Ұлтшылдық. Шектен шыққан ұлтшылмын. Үңгірдегі ұлтшылдық емес па? Ол Абаевтың көзқарасымен шығар. Мен өз санамда шынайы ұлтшылмын. Сол үшін ұлттың әлгі туған күннің думанын не қыласың, туған тілің ойран болып жатқан кезде деген сияқты ұлттың бүкіл мәселесі ақсап жатқан кезде жата алмаймын. Біреу папос дейтін шығар, біреу мақтан дейтін шығар. Бірақ шыны керек. Мен көп нәрсені жүрекке алатын адаммын. Содан да кейде қорқам. Мүмкін содан да семірмейтін шығармыз. Шыр бітпейтін шығар. Шыны керек. Менің бағана айтып отырмын ғой, мектеп туралы айтқым келмейді деп. Болашақ туралы да айтқым келмейтіні сол. Өзіме көңілім тола бермейді. Істегеннен істемегенім көп сияқты. Кейде арманды өзіме биік алып алатын сияқтымын. Бұл қоғам кейбіріне мүмкіндік бермейді. Кейде шыны керек. Сенетін адамды таппай кетесің. Қиын да. Ал мын жағымызда 150 миллион орыс, мын жағымда миллиард Қытай отырған кезде 19 миллион халқы бар қауымның бір болашағынан алаңдау жатқызбайды. Ал ұстаз ретінде, соның болашағын тәрбиелеп отырған адам ретінде тіптен. Сондықтан да кейде достарым атап жүр ғой, аят қайғы деп. Білмеймін, 21 ғасырдың қайғысы болатын шығармыз. Айеке, уақыт бөліп сұхбат бергеніңе көптен көп рахмет. Құдай қаласа, бұдан кейін де кең отырып үлкен мәселелерді талқылаймыз, сөйлесеміз деген ниеттемін. Рахмет. Қош, сау болыңыздар.